Бүгін ерекше қонағымыз бар. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, миллиондаған тыңдармандардың жүрегін жаулаған әнші, барлығын өзінің даусымен тәнт еткен керемет жан, өнерпаз Алишер Каримов ортаға шығыңыз. Алишер Каримов, қош келдіңіз, көп-көп рахмет. Көп рахмет. Отырыңыз, кішкене әңгімелесек. Уақыт алып келгеніңізге көп рахмет, Алишер. Рахмет, өте қуаныштымын, алғаш рет қалауымда. Алғаш рет, құтты болсын қадамыңыз онда. Рахмет. Арнайы әйелдер мерекесімен құттықтап келіп отыр екенсіз. Иә, мерекенің алдында бір тілегіңіз болса. Аналарымызды, әдемі қыздарды осы әдемі мерекемен құттықтап келіп отырмын. Мерекелеріңіз құтты болсын, әрқашанда. Керемет. Осындай әдемі болып, 18 жасар болып жүре беріңіздер. Ой, рахмет үлкен. Көп-көп рахмет. Алишер Каримовтың уақыты тығыз болса да, бізге уақыт тауып, осылай келіп, әнімен қуантып, тілегін білдіріп жатыр. Сізге үлкен рахмет айтамыз. Өнерді табыс тілейміз. Тами беріңіз, шархи беріңіз, бәрі жақсы болсын, сәттілік тілейміз. Сіздерге де сәттілік. Сау болыңыздар.
Ал құрмет көрімен, осындай көңіл кемен біз ар қарай жалғастырайық. Ол үшін ортаға Жанерке шақырым келеді. Жанерке, келе ғой. Сәлем, қалың қалай? Керемет. Манарбек қалай, Манарбек? Жақсы. Кездесу болды ма? Болды ма? Шақыр балай, да? Манарбек, келіңіз. Манарбек, қош келдіңіз. Сырбасы. Қалың қалай, көңіл күйіңіз қалай, бәрі жақсы ма? Жақсы, шүкір, Аллах. Кездесу болыпты, қалай өтті ал, алғашқы кездесулеріңіз? Жанерке бастасына. Жарайды, Жанерке бастасына. Я кеше кездестік, сөйлестік, жақсы бір 2-3 сағаттай отырдық, ұзақ әңгіме, дүкен құрдық. Жалпы Манарбекке келетін болсақ, әдеттегідей енді мен көп сөйледім. Манарбек... Қой олды жарасады енді, әйел адам сөйлеп тұрсын? Жалпы мынандай адам екен да өзі, алдында да өзі эфирде айтып өткен. Көп сөйлемей, мен іспен дәлелдегенді жақсы көрем деп. Өте көп сөйлемейтін жігіт, бірақ орынмен сөйлейді, көптеген сұрақтар қойды маған. Жалпы енді... Қалай, мінездерің сәйкес келіп жатыр ма? Жұмыс орнында айтты, жасырып жүрген, жақсы жерде жұмыс жасайды екен. Қуанып кеттің бәрі дұрыс болғанына? Жап жақсы жерде жұмыс жасайды, өзі енді көзім жеткені, өзін айту бойынша ғой енді. Осы жасқа келіп, біраз жетістіктерге жеткен ер азамат екен, өте бір қуантарлық нәрселерді айтты. Оның барлығы бірақ жасырын түрде. Жарайды, өзің білсең болды басысы. Жалпы мінез құлық, сөйлеген сөздері кішкене сай келе ма өзің болмысыңа? Қиында сұрақ. Қиын болып тұрма. Өзіңізге қалай, Манарбек? Кездесу қалай өтті өзіңізге? Мен жақсы өттім негізі. Денсауыңыз қалай айтпақшы? Денсауық жақсы айтпақшы. Мұрныңызмен демалып тұрсыз ба? Иә, демалам. Жақсы. Мен жыр болып негізі ауға да. Кездесу жалайты беріңіз жарай. Деді, комедиялар да кетеді, өй, анау не болған бүткен сүйткен деген сияқты шы. Адамдың пікірлері ғой. Жанеркеге келесі болсақ, кездестік кеше. Кездесу жақсы өтті. Жанерке жан жақты қырын білдім, түсіндім, сырластық екеміз. Енді Жанеркем түріне қарап, бір қарағанда Жанерке ондай адам деп ойламайсыз да. Ал тани білген кезде Жанерке ең бірінші ар намыс ұятты бірінші орынға қоятын қыз екен. Соны түсіндім. Ұнады, сұлушы. Әрине, ұнады енді. Ұнамаса енді отырмайсыз ол. Ие. Тұрып бітеден бұдысың, ұнамаса. Жоқ, ондай емес. Тұрып біткенде емес. Енді айтайын деген мысалға, 3-4 сағатқа созылмайтын еді әңгімеміз, если жараспаса. Ие. Бұл кісі өзім бірінші айтып алды да, содан кейін мен тыңдайды. Сосын айтады, мә, мен бәрін айтып алдым, сен не айтады кесің деп қойады. Жоқ енді, олай емес дедік. Кездесу жақсы өтті. Әйбәт, сырласып. Үй үші не деп жатыр, Манарбек? Жанерке жайлы. Үй үші болып. Өзің көр, таныс, сөйлес, арласық бөр. Ұнап жатыр ма жалпы Жанеркені? Мамаға ұнап жатыр. Анама, иә, анама, иә. Анама ұнап жатыр, жақсы сөйлесік бөр, басқа да басқа деп жатыр. Жанерке, өзіңше ешіңмен ақылдасын ба? Иә, алдыңға эфирді ғана көрді. Менде Айдай ханым өзім қой шешедім. Сонда ма? Бірақ өзі ғана... Бұл өзі шешеді бәрі бұр. Негізі біреудің пікірін естейді, тыңдайды, бірақ енді соңғы шешімді өзі қабылдайды. Жоқ, үй іші кішкене кеңес беріп, өзінің ойын айтып жатса ол да әсер етеді деген ма? Жалпы мен бар ғой, үміткерлермен кездесіп сөйлескен сайын барлығын айта бермеймін әкешіме. Жалпы поверхностьна айтам, осындай-осындай жігіт екен деп, бірақ бәрін сөзбе-сөз, өстік-беттік деп бәрін айта бермеймін мен. Поверхностьна айтып берем, осындай жігіт ұнады, болмаса ұнамады, болмаса менің адамым. Эфирде көргені бар ма деген? Иә, алдыңғы осы екінші рет шыққан кезінде көрді. Сол кезде айтқан, енді жап-жақсы жігіт екен, сөйлесіп көр деген сияқты. Артық ештеңе айтпайды мен атаным. Өзің көресің дейді. Ұнатпай қалған қырларың болды ма? Манарбектің ба? Ұнатпайтын қырлар мұндай көрсететіндей мүмкіндік болған жоқ.
күзекке жоқсыз. Қырсықтық, басқа деген дейді. Жасып қалдың дейсің. Жоқ, ондай ондай ешнәрсе. Өзіңе сұраған едім, қыздың қандай мысалы, бойынан қандай бір минус көріңіз келмейді деген сияқты. Ол сұрақ, ол жауабына да көңілім толған жоқ. Жалпы енді көңіл толмаған да енді былай прямо айтқан жоқ. Тек плюстарын айтты, осындай қыз көргім келеді деген сияқты. Ол енді ол обычный нәрсе. Салмақты, сабырлы, сыпайы деген сияқты. Енді ше қазір қайтадан сұрайық, қыздың бойынан көргіңіз келмейтін қасиеттер қандай? Қыздың бойынан көрмейтін қасиеттер. Нені ұнатпайсыз? Негізі қыздың бойынан көрмейтін қасиет болғанда, қырсықтық. Жоқ, қырсықтық болғанда ол әр адамда қырсықтық болады, ол міндетті түрде, ол адам болып жаралғаннан кейін мінез ол бәрі болу керек. Себебі ол хайуан мен адамның айырмашылығы сода емес пе, мінезінде. Сондықтан ол мінез болу міндетті адамда деп ойлаймын өзім, өз ойым. Көргім келмейтін қасиет, егер ер адамды жігітті сыйламаса, ойымен бөліспесе, сен үшін ол адам ешкім болмаса, қадірлемесе. Әрине, әр ер адам болуына нәрсе ғой. Болады ғой енді, мен тұр, сен отыр, мен атам деген сияқты. Ондай болмаса, самый главный. Қылығы, қыз қылығымен дейді ғой. Сондықтан енді білмейді ке бен, өте ондай бір. Түсінікті. Біздің қатысушылар не дейді екен? Назерке өзің ғана көтеріп тұрсын. Қош келдіңіз, Манарбек. Енді мен сұрағын дұрыс түсінбаңызшы, әгізем, бірден бір жаман жауап бердіңіз де. Қараңыз, жалпы болашақ жар жайлы әйеліңіз туралы бір қасиеттерін сұрап кетті сізден. Сіз қалай ойлайсыз, мысалы, Жәңгерке сіздің болашақ әйеліңіз болса, әйел мен жаңағы күйеуінің арасында бір достық болу керек па? Мысалы, кәдімгіде әзілдейтін, бір-бірлерін қалжындап болсын, кемшіліктерін бетіне айтатын, қалай бар, солай бар, немесе дистанция болу керек па? Және де бұл әйел өз күйеуіне сіз деп сөйлегенге сіз қалай қарайсыз? Жоқ, міндетті түрде болу керек ондай. Дос ретінде мен Жәңгерке өзіне де айтқам. Ол қыз бала, әйелде балғаның кен, әйелі ретінде қойқып қойып сен үйде отырып, бала туы басқа емес. Ол, мен Жәңеркен өзіне кешейде сырласқанда айтқам, ол әйелің болғаннан кейін, жүріп жүрген қызың болғаннан кейін, әйелің болғаннан кейін, оған достық ретінде көз қараспен қарайсыз, оған сырласасыз, сырыңызды айтасыз, ақылшыңыз, кеңесшіңіз, ол только әйелдік міндет емес. Сондықтан ол жан жақта қырынан болған дұрыс. Дұрыс. Негізі жауаптарыңыз ана эфирден бері маған жақсы ұнап жатыр. Ал енді жаңағы сізге принципиально ма, сіз немесе сен деп сөйлеу әйеліңіздің болашақ? Жоқ, енді ол принцип ондай емес. Ондай принцип. Мені сіз деп айт, айтпесе мен бүйтем, айтпесе сөйтем деген ондай принцип жоқ. Самый главный, ең бастысы сыйласа болды. Сыйласа болды. Сен ше, Жәңерке, сен болашақ жарың сіз деп сөйле деп айтса, сен көз қарасың қалай? Мен жарыма ма сіз деп. Енді негізі өзі қатты қаласа айтамын деп. Сіз деген бар ғой, мен білмеймін неге екен. Енді сіз деген сөз бір алыстататын сияқты, екі жарасы байды. Өзім ойымша сол, алыстататын сияқты. Ал егер мен өзіммен жаңағы болашақ жарым өзіммен құрдас болса, болмаса, бір-екі жасқа үлкен болса, сен деп айта берем. Егер прям сондай принцип болғанса, енді сіз деп айтуға тұра келеді. Әдем жауап, Айза? Рахмет. Сізге сұрағым бар. Өміріңізде қыз баласына сыйлаған ең бағалы сыйлық қандай? Айзаның сұрақтары әйтер. Ең басты сыйлаған сыйлығым өз қолымнан жасаған сыйлық. Қандай? Мәс. Гүл жабыстыру, пастелінен сол ғой. Қалжын. Жоқ, мен тоқ, сіз не бердіңіз енді? Қолымнан жасадым деп тұрсыз ғой. Иә, мен сурет салғам. Сурет жақсы саласыз ба? Мен қатты емес енді. Қолымнан келгенше.
Күлдің сүретін салсаңыз болды. Иә, ең бастысы мен бір қымбат сыйлық дейтінде ондай бір нәрсе бағаламайын, бір қымбат нәрсе алып беру. Ең бастысы шын жүрекпен, шын көңілмен өзіңнің бір жасаған туындыңды берген. Маңызды деп ойлаймын. Әрине, енді оған қоса алып бересіз ғой, енді басқа да сыйлықтар басқа. Айзаның сұрағы басқаша. Материалдық жағынан қаншалықты сіз бағалы сыйлық бердіңіз деп отыр. Шын жүректен бөлек. Ең бірінші гүл бердім. Жоқ, ең баға маңызды қараңызшы. Қызға сыйлаған сыйлықтардың ішіндегі ең бағалы, материалдық бағалы, қымбат қандай сыйлық болды сіздің тарапыңыздан? Алтын болды. Алтын. Жақсы, және де қаншалықты часто жиі дей ма, жиі қыз баласына сыйлық сыйлап тұрасыз? Мысалға деген туған күніне, 8 мартқа деген дей ма, немесе мүлдем сыйламайсыз ба? Мүмкін сіз деген керісінше күнде сыйлық сыйлайтын шығарсыз элементарно. Соған қайсы жатасыз? Әрдайым қуантқым келеді. Не ол только неде ғана емес, праздникте, мерекелерде, 8 март сіз айтқанда туған күн емес. Себепсіз берсеңіз. Себепсізде ол қуантуға болады адамды. Қараңызшы, қуантқым келеді, қуантуға болады, және де мен қуантамын деген бұл две разные вещи. Сіз қайсын таңдайсыз? Жалпы деген мысалы, Жанерке екеуіңіз жұп болатын болсаңыз, бұйырса, Жанеркені күнде қуантасыз ба, сыйлық беріп, как положено, немесе деген қуанту керек еді, бірақ ладно, сойдет деп жүре бересіз ба дегенім ғой? Жоқ, қуантасыз ғой, міндетті түрде ол. Бүгін мейрам ғой десең. Жоқ, мен негізінде Айдай ханым шынымды айта қояйыншы, негізінде бүгін енді деген айтады ғой, предпраздничный день, как бы 8 март на носу. Жалпы деген жұбы емес қой, Манарбек, бірақ енді қайтадан сентиментальный болып қаламын енді, ладно, мен уже привыкла к этому. Айтқым келіп тұрғаны то, что енді жігіт қыз баласына жұп болуға бұйырса дайындалып жүр, таныстыққа келіп тұр да, бірде бір жанеркеге сыйлыққа келгенін көрген жоқпын да, тем более праздничный алдында кішкене болса да бір кішігірім бір жанеркеге бір внимание халықтың алдына шыққандай дегенде жоқ, енді менің ойымша енді білім бір внимание көрсету керек сияқты еді жігіт тарапынан, потому что деген мен әрдайым айтамын ғой, джентльмен жігіттер қандай болу керек, романтик болу керек, қыз баласына внимание. Айза, сөзің аузында. Қазір бізде Манарбек романтик бола ма екен, оның жарнамада екен білеміз, алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, жарнамадан оралды. Ортада Жанерке және Манарбек. Сұрақ бар еді, сұрақ қойылған еді. Романтика жайлы Айзаның сұрағы бар еді. Иә, романтика жайлы болғанда мен негізінде шынымды айтсам сыйлық алып қойғам Жанеркеге. Негіз алып қойыпты Айза? Иә, негіз алып қойғам, үйде тұр. Просто енді оны елдің көзінше. Иә, оны кездескенде кешке берем деп ойладым да. Себебі оны эфирдің алдына шығып бір мақтаныш көріп ондай қылғым келмеді, сондықтан оны алып қойғаным, алып қойғам. Себебі кеше Жанеркемен кездескеннен кейін, Жанерке шығарып салғаннан кейін мен қалып қалғам. Содан кейін барып алған мен. Ол сыйлық бар. Естідің ба? Естідім, я қара, бірақ қараңызшы. Қандай сыйлық десіш, көрсетесің. Неше тұрады? Жоқ, қандай, қанша мың теңге алынғанын сұрамаймын, бірақ айттыңыз ғой, бүкіл елдің алдына мақтанып бергім келген жоқ, жеке өзіне беремін деп. Жеке өзіне бересіз, бірақ сен Жанерке по-любому қыз болғасын инстаграм желісіне салады, парақшасына салады, оның барлығын көреміз ғой, бүкіл ел көреді ғой, по-любому түбіне келгенде көретін зат қой дегенім ғой. Оны Жанерке көрсе ме екен сыйлықты? Бергеннен кейін көрсін енді оны. Жақсы, рахмет. Жарайды, енді наурыз, 8-ші наурыз келе жатыр, енді Айзаның осындай сұрақтары бар, әбетпеңіз енді. Жарайды, Дәурен. Жаңағы үйде тұр деген 500 мың теңге карточка дәл деген сияқты оқып қалды. Кейбір адамдарды қуанту үшін 500 мың теңгеге айына әкелмесең қуаныш болмайды, достан босқа. Сол себепті дегендей ғой. Сіз енді өзіңіз Жанеркені сыңғырлаған күшті бір күлкісі бар, сол күлкіні естідіңіз ба деген сұрақ қойғым келіп отыр енді. Естідім. Оны естісе братан ғашық боласың, отвечай. Естідім. Жанеркенің күлкісіне ма? Мен ол күлкіні өзінен естіген жоқ негізі. Жоқ, мен ол күлкіні негізі неден естігем? Инстаграмда бір историяға салған ғой, тақиялы періштедегі кісі. Иә, иә. Сол күлкі, тура сол көз алдыма елестеп кетті да. Енді ол. Жарайды, жарайды. Мұрын тартып жүрді ғой. Мади. Рахмет, Айдай ханым. Жаңа Дәурен айтып отыр ғой, сыңғырлаған күлкісі деп. Негізі сыңғырлаған емес, енді мен шын күлкімді білемін қандай екен. Далеко сыңғырлаған емес, бірақ күшті өзіне жарасында. Жаңа не, Айза
Былай ғой, сізге сұрақ қойылды ғой, Айза. Ол сізге нақты ақшаға қатысты сұрақ қойды. Яғни материалды сұрақ қойып отырды сізге. Сіз рухани жауап беріп отырсыз. Сізге айтып отырды, қандай ең қымбат сыйлық қанша теңгеге алынған деген сияқты айтып отырды. Сіз болса ең рухани жауап беріп отырсыз, дұрыс түсінбей отырсыздар бір-біріңізді. Сосын кеше баян айтты ғой енді. Менің жалақыма қатысты не көрген жоқпыз. Енді мен өзіме сұрақ қойдым да кеше, ойландым. Көрсету үшін айтайын деп отырсың ба? Көрсетейін деп отырсың? Жоқ, көрсету үшін айтайын деп отқан жоқпын, бірақ баян бағана таңертең маған бір просьбамен келген, бір перевод жасап берші деп. Сол кезде көрген, көрсеткем шотымды. Енді сенген шығар деп ойлаймын енді. Көрдің ба баян? Неше екенін айтпайсың ба? Неше екенін? Жоқ, айтпай қоямын, бірақ шынымен 2 миллион табам, одан да көбейіп кетті ғой ақшасы. Красавчик, мен енді көзім жетті, сонда ақшасы барлар маған көрсетсе, одан кейін эфирді айтпаймын деген мақсатта ғой. Сонда сол ырза болдым айтып. Баянға мен шынымды айтсам, ризам баян маған. Жақын болып жүрген адамдардың бірі, сөйтіп сұрақ қойған дұрыс болды деп ойлаймын. Халыққа да кішкене, өзіме де сенімді болып. Рахмет. Ағырке. Иә? Қош келдіңіз. Жаңа айтып жатыр ғой, бағалы сыйлықтар алып бересіз бе деген сияқты. Менің ойымша, әр қыз бала үшін ең бағалы сыйлық ол ер азаматтың оған бөлген уақыты, көңілі, көңіл көңілден суарады дейді ғой. Сол сияқты ер азаматтар бізге қаншалықты көп көңіл бөлсе, соның өзі біз үшін үлкен сыйлық деп есептеймін. Және де Жанерке, сені жаңа Манарбек, иә, Манарбек, сенің қандай екеніңді бізге әдемілеп сипаттап берді. Сен шынымен де сондайсың да? Және де сен Манарбекті қалай сипаттап бере аласың бізге? Екі ауыз сөзбен. Айттым ғой, бұл кісі айтқан, мен көп сөйлей бермеймін, мен спендерлеймін деп. Осылай құтылды да менен. Негізінде Манарбек ең бірінші келген кезде шынымды айтсам көп сөйледі да. И өлең шумақтарын да оқып берді, бізге біраз әңгіме де айтып берді осы жерде. Бәріміз кәдімгідей біраз көңіліміз марқайып қалған сол кезде. Қазір соңғы кезде үндемей қалыпты да. Жоқ, қазір де оқып беремін. Қазірде қатарыңызға екі шумақ өлең салып келдіңіз бе? Жоқ, жоқ, жатқа. Жатта күтесіңіз бұл жолы? Қажет емес. Қажет емес. Қажет емес. Жарайды. Тамирис. Сәлеметсіздер ме? Негізі мынандай ғой. Айза, енді бағанағы айтқан пікірі жайлы. Мен сені қолдайын білесің ғой. Сен түсінем қандай жағдай болып жатқан. Бірақ бір нәрсені түсінбеймін да. Неге сен барлығын ақшамен ғана не істейсің? Салыстырасың деймін да. Өлшейсің. Ақшамен барлығын өлшейсің. Соны түсінбеймін да. Енді мынандай бір мақал бар ғой, іздей берген адам тазыға ұрынады деген сияқты ше. Енді білесің ғой өзің қандай жағдайда қалып қалғанын. Енді сізге тағы да сәлеметсіз бе, бір мынандай сұрағым бар сіздерге. Мысалы, егерде Жанерке сізге былай айтса, сен менен кішісің, сол үшін мен шешімдердің барлығын мен қабылдаймын отбасыда, және де бір саты жоғары тұрамын десе. Енді бірақ халықтың алдында басқаша болады. Сіз деп айта беремін десе, оны қалай қолдайсыз? Қолдайсыз ба? Тамирис ашулы айтыр. Жоқ, ашулы емеспін. Жанерке ондай қыз емес. Мысал ретінде айтып жатырмын. Егер сондай жағдай болып қалса, қайдан білесіз? Болмайды. Қайдан білесіз, екі ақырет көрдіңіз сол кісіні? Болса деп жатырмын. Болып жатса ма? Мен ондай болады деп ойламаймын негізінде. Болмайды. Себебі ол қыз бала Жанерке өзін ар, ұят, намысын бірінші орынға қояды, сыйлайды. Сондықтан тәрбиелі қыз. Сенімдісіз. Иә, сенімдімін оған. Түсінікті. Ләззат, не дейсің? Как круто увернулся, да? Енді иә. Рахмет көп-көп, Айдай ханым. Барлықтарыңыз келе жатқан сегізінші наурыз мерекелеріңізбен құттықтаймын. Рахмет. Жаңа енді сыйлығым үйде қалып кетті деп жатсыз ғой, бірақ дегенмен бүгін енді басталып жатыр ғой, бір гүл алып келгенде вообще жақсы болар еді деймін да. Ну ладно. Не, сұрақ екеуіңізге. Мәселен, сегізінші наурызға қатысты сұрақ. Мысалға, сіз үйлендіңіз, келіншегіңіз бар, анаңыз бар, үшеуіңіз бірге тұрасыздар, иә? Екеуіне қаншалықты мысалға бірдей сыйлық алып келе аласыз, немесе екеуіне екі түрлі ма мысалға? Ну, бағасының емес, маңызы емес. Және одан бөлек қандай тосын сый жасай аласыз келіншегіңізге, анаңызға? Мысалға, кейбір ер азаматтар бар, тамақ жасап береді әйеліне, да сол күні қана, қалған күндері енді ас үйіне мүлдем жаңа жоламайды деген сияқты. Сіз өзіңіздің келіншегіңіз бен анаңызға 8 наурыз күні ас үйіне кіріп жаңағыдай
ас әзірле алар ма едіңіз? Ас әзірле алмаймын мен негізінде. Жоқ, дұрыс сұрақ. Жалпы сондай қадамға барасыз ба? Кейбір азаматтар барады, именно 8 наурыз күні. Әрине барам. Ау? Әрине барам. Барасыз, иә? Және екеуіне, мысалға, қандай сыйлық сыйлар едіңіз? Анаңыз екеуіне бөліп жармайтындай. Бірдей. Бірдей, иә? Бірдей. Қандай керемет жауап. Жанарке, жалпы бәрі жақсы болып жатқан сияқты? Таныстық жалғаса ма? Енді Айдай ханым былай ғой, менде жүрегім тыңдай. Иә. Көп уақытын алмаймын Манарбектің. Осы жерден тақтай таныстық. Неге? Енді солай шештім. Манарбек, сіз күттіңіз бе бұндай жауапты? Мен негізінде шынымды айтсам, эфирге мен тоқтату үшін келгем. Мен... Сен өзің? Иә, өзім тоқтатқым келген. Неге? Бағанан бері Жанеркені мақтап отыр. Жоқ, мақтап отыр. Мен жақсы қыз, жақсы бәрі. Әдемі қыз, сүйкімді, тәрбиелі, тамаша. Мен де негізі Жанеркеден бұрын айтпай, бұдан кейін айтайын деген тоқтатқым келді. Не үшін? Енді бізге де айтсаңызшы. Себептері бар, енді оны айтпай-ақ қояйын эфирде. Бірақ себептері бар. Жұмысқа байланысты. Жұмысқа. Иә. Сондықтан мен тоқтатқым келді. Жарайды. Сондықтан мен де айтайын дегенмін, Жанеркеге жаңа бұл кісіге звондағам, осында болғанда жолықсақ деп сөйтіп едім. Мен неде киініп жатырмын, қазір бос емеспін деді. Жарайды дедім де, сол кезде бұл кісімен келісейін дегенмін, жолығып, осы жерден тоқтатсақ қалай қарайсыз деп. Сондықтан мен тоқтатқым келеді. А мен білген жоқпын. Білген жоқ. Иә, мен өзінің әңгімесіне қарағанда, былайша жұмыс бойынша баян Ләззат тыңшылайын. Жұмыс бабы бойынша шыға алмайтынын мен түсіндім. Сол үшін енді сонда шешім қабылдап тұрған шығар, бірақ жұмысқа бола болатынбыз. Жарайды, енді екеуіңде шешімдерің сол болса. Бақыт тілеймін. Бақытты болыңыздар. Шығарып салыңыз.